Алматының Розыбакиев пен Сәтбаев көшелерінің қиылысына орналасқан мына жер балашаға серуендейтін ашық алаңқай болған еді. Шайқалған жасыл желек көліктерден шыққан улы газдардан азда болса қорғануға мүмкіндік беретін. Алайда бұл жерде құрылыс басталғалы тұрғындардан маза қашты. Ағаштар кесілді, аумақ қоршалды. Құлақ тұрыңыздар, бізге күн керек, бізге жел керек, бізге ауа керек, бізге көк терек керек. Тұрғындардың айтуынша экологияны асырып қойғанда қауіпсіздік талаптары да сақталмай отыр. Құрылыс жоғары вольтты электр желісінің астында салынуда. Оның иелері Алатау жарық компаниясының ескертуіне де құлақ асар емес. Тіпті өз аумағын аз көрген олар 4 соттық жерді заңсыз иеленіп алыпты. Мына захват жасады мемлекеттің жері. Мына жерде міне 2 метр ма 3 метр точно білмеймін. 2-3 метр берге увеличение болған, соған кезінде 2012 жылы жер инспекция тарапынан айыппұл салынған. Сол бойынша соттың шешімі шығып міне көше жағынан бұзды. Бүгін сот шешімімен жердің қожайыны басып алған 4 соттық жерде орналасқан құрылыс сүріліп тасталды. Ал өздерін құрылыстың иесіміз деп таныстырған азаматтар бізге алдын ала ескерту берілген жоқ деп ақталып әуре. Тіпті тұрғындардың шағымдарының жөні жоқ деп санайды. Бәрі заңды, құрылыс жүргізуге қажетті құжаттардың бәрі оңды. Егер гүл сататын дүкенді ашсақ, 50 адамға жұмыс тауып берер едік дейді. Мына үйдің тұрғындары сіздерге жұмысқа тұруға бола ма деп келіп жатыр. Құрылыс бітсін, сосын көреміз деп жатырмыз. Алайда мәселенің аққарасына көз жеткізген нұротандықтар да құрылыстың заңсыз екенін айтады. Ну незаконно что здесь 3,9 соток, которые по решению суда. Сотық жерде өздері басып қоршап алған. Ал мына темір құрылысы да заңсыз жүргізіліп жатыр. ГАСК, яғни мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау департаменті өкілдерімен сөйлестім. Олардың айтуынша құрылысты тоқтатуға шешім шығарылған. Әзірге құрылыстың қоршауы ғана сүрілді. Тұрғындар болса, бұл жерге ешқандай нысан тұрғызуға болмайды деп азар да безер. Олар құрылыстың қалғанын толықтай сүру керек деп есептейді. Бәрібір оны жалғастыруға мүмкіндік бермейміз деп отыр. Әлия Алмаутова, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.